беларусь өлінің құқық қорғау органдары азық түлік бағасын көтерген кәсіпкерлерге қатысты қылмыстық іс қозғады беларусь бір телеарнасының мәліметінше мемлекеттік бақылау комитетінің қызметкерлері лида қаласындағы дүкендердің бірінде шұжық бағасы қымбаттағанын анықтаған яғни бизнесмен бағаны 6-шы қазан күнгі көрсеткішпен салыстырғанда 2 немесе 370 теңгеге негізсіз өсіріп жіберген сондай ақ облысында да тағы бір қылмыстық іс қозғалған мұнда көкөніс өндіретін орын кейбір көтерме тауарлар бағасын 600 пайызға өсірген сөйтіп қаңтар тамыз айлары аралығында білім ошақтары мен медициналық мекемелерге жеткізіп отырыпты айта кетейік александр лукашенко 6-шы қазаннан баста белдегі азық түлік құнын қымбаттауға тыйым салған еді бірақ лукашенко белгілі бір позициялар бойынша бағаны өсіруге рұқсат берілетінін айтты ал нақты қандай тауар екенін жауапты ведомства өкілдері бекітеді